16 жасқа толған балаларға арналған. Аллаху акбар, Мухаммад расулуллах, я хабиб Аллах, Аллах. Ассаламу алейкум, қадірлі Жамбыл арнасының телекөрермендері, эфирде жұманың кешіндегі Кәусар хабары. Ардақты ағайын, бүгін біз хабарымызда дәстүрімізге сіңген бәле жаладан аластау, сондай-ақ дәстүрімізге жат арым тыйымдар жайында әңгіме қозғамақпыз. Бұл тақырып төңірегінде бүгін бізбен ой бөлісетін студия қонағы Тараз қалалық Әл-Фирдауси мешітінің имамы Нүсіпжан Маратбекұлы бауырымыз келіп отыр. Қош келдіңіз нұреке. Енді Нүсіпжан бауырым, мына бүгінгі тақырыпты өзіңіз көріп отырсыз ғой, бәле жаладан аластау, өзіміздің дәстүрімізге жат еніп кеткен ырымдар жайында деп. Жалпы осы аластау деген өзімізде қалай, дінімізде қалай айтылады, қалай қолданылады? Ең бірінші осы аластауға бір тоқталып өтейікші әңгімеміздің басында. Бисмилла, алхамдулилла, уассалату уассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алейхи ва асхабихи аджмаин. Рабби шрах ли садри ва йассир ли амри ва хлул уқдата мин лисани яфқаху қаули. Амма баъд. Енді осы аластау мәселесінде, мәселен, бір адам ауырып қалған кезде бір амалын жасауға ынталанады негізі. Сол бір амалын жасауда ынталанған кезде баяғыдағы мәселелер осы Құран менен болғанды. Негізгі аластаған кезде қалай? Адамның бойы рухани, былайша айтқанда, бір нәрсе ізденісте болады. Рухани өзіне құндылықтарды ізденеді. Сонда аластау деген, аластау деп, дем салу деп айтамыз ба, сол нәрсені былайша айтқанда Құраннан өзінің Алла Тағаланың шифаяттары бар, басқа да бәле жаладан сақтайды, мынандай дұғаны айтсаң мынандай, насүрен айтсаң мынандай деген нәрселер орын алады негізі. Иә, сол аластау деген мәселе, бұл бір адамның рухани жағдайын былайша айтқанда түзетіп беру, немен қалпына келтіру Құран арқылы да. Бірақ Құран арқылы, енді осы Құранды оқыған кезде, мәселен, жай ғана қарапайым адам болса өзіне Фатиханы оқиды мысалға, одан кейін Ықыласты оқиды, Фалақты оқиды, Насты оқиды, сөйте тұра мына екі қолын үрлейді деп үрлейді да, бетін, мысалы бетінен бастап денесін бәрін сипап шығады. Бұны таңда кеште жасаған немесе ұйқының алдында жасаса, ол мынау түнгі тыныштықты бойына дарытады да, Алла Тағала түнгі тыныштықты. Анау небір шайтан лағынеттің жаңағы бойына отырып қылқындыруы, жаңағы небір нәрселерден былайша айтқанда тосқауыл болады. Осы жаңағы Құранда бар шипа сүрелер, дұғалар арқылы жаңағы бала шағамызды, өзімізді бәле жаладан сақтау ғой, жаңағы аластауымызды. Иә. Енді мына үйде оқытылған бір нәрсе бар дегенді естіп, мысалы тәуіп молдаларды жағалап кететін кісілер бар ғой, онда өзіңізде практикаларыңызда да кездескен шығар. Мысалы мешітке неше түрлі адамдар келеді ғой, осыған не дейсің? Мысалы кім айтып, кім қойып кетеді, үйге бірдемені оқытып тастап кетті деп жатады. Енді жалпы пайғамбарымыз ассалам айтады, тіл деген нәрсе бар, көз деген нәрсе бар дейді. Яғни адамда бір адам бір адамға зиянын ұшыратып, бір адам қарға жіберетін, сол қарғыста тиеді деп айтады. Енді осы мәселелерде үйде мысалға бір адам тамақты оқытуы мүмкін, тамаққа дұға жасауы мүмкін. Бір адам, көзі өткір адам мысалға үйге келіп, үйдің былайша айтқанда үйге көз тигізуі мүмкін, адамға көз тигізуі мүмкін. Көз тиюдің мәселелері өте көп. Кез келген нәрсе көзі өткір адам кез келген көзін өткізе алады. Сол көзін өткізген кезде сақтанатын шаралар ол ең бірінші Құраннан. Ең бірінші Құраннан. Енді ол үйге салынған нәрселердің мәселесін қарастырылады, ол сиқыр болуы мүмкін, ол дұға болуы мүмкін, немесе бір адамның байқамастан көзі, тілі өтіп кетуі мүмкін да. Адам ауырған кезде жалпы шифа іздей бастайды әр нәрседен. Сол шифа іздеген кезде кімге барарын, кімге былайша айтқанда барып емделерін білмейді көбінесе. Ал сондай кезде не істеу керек дейтін болса, Алла Тағаланы жиі еске алуы керек дейді. Өйткені Алла Тағала Құран-ы Кәрімде айтады, сендер мені еске алыңдар, мен де сендерді еске аламын дейді.
және сендер маған шүкірлік етіңдер, күпірлік етпеңдер дейді да. Енді Алланы еске алу деген мәселе, «Я Алла, менің бүгінгі істеген қателігімді кешір» дейтін болса да, Алланы еске алып тұрған адам. Немесе Алла ұлы, Алла күллі нәрседен пәк деп айтатын болса, Алла мені кешір деп айтатын болса, кез келген Аллаға жақындататын, Алланы есіне салатын нәрсе, бұл Алланы еске алу болып табылады негізі. Енді Бұхарида келген хадис бар, кімде кім Алланы есіне алса дейді, есіне алса, оны періштелер қоршап алады дейді жан жағынан. Оның сыртынан мейірім қорғайды дейді, және Алла тағала оларды осы періштелерге сол адамды қорғандықта болуын тіледі дейді. Енді бұл, сіз Алланы жиі еске ала берсеңіз, сізді періштелер қорғап алған болса, сіз міне Алланы еске алумен сіз не өзіңіздің бәле жалаңызды алыстатып отырсыз. Бәле жаладан сақтанып жатсыз. О, Алланы еске алып қорғанып отырсаң, кім зиян тигізеді дейсіз ба? Одан кейін пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның тағы бір хадисі бар. Мынау имам Тирмизи деген кісінің несінде келеді. Ол жерде айтады. Адам таңда тұрған кезде, мысалға, таңда тұрып мына дұғаны айтса дейді. Бисмилла, бисмилла, бисмиллахиллази ла йадурру маа исмихи шайин фил арди ва ла фис самаа ва хуас самиул алим дейді. Яғни Алланың атымен, Алланың көркем есімдерімен мынау аспан мен жердің ішіндегі барлық зиян келтірушілерден зиянда емес болады дейді. Мынау зиян келтіре алмайды оған еш нәрсе дейді да. Осы дұғаны мысалға таңда тұрғаннан кейін 3 рет айтатын болса, кешкі жатарда 3 рет айтатын болса дейді, оған күні бойы еш нәрсе зиян келтіре алмайды дейді. Мына жерде ішіп жүрген жәндіктердің өзі, жорғалап жүрген жәндіктердің өзі оған еш зиян келтіре алмайды дейді. Енді мынандай нәрсе, Алла қалаған зиянды келтіреді дейді. Алла қалаған жақсылықты келтіреді дейді. Бірақ Алланың айтқанынан ешкім артығын келтіре алмайды. Артығын келтіре алмайды дейді. Енді адам өзін жалпы неден сақтау үшін көп деген мынау Абдулла ибн Хубайб деген кісі бар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сахабасы. Сол кісі айтады. Бір күні пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям маған айтты дейді да, нені? Ей Абдулла, сен мына Фатиханы, Ықыласты, Фалахты, Насты үш-үштен оқы да, өзіңді қорға деп айтты дейді. Былайша айтқанда қорға, қалқан қыл өзіңе дейді. Оны қалай істейтін дегенде, жаңағы айтылғандай, Фатиханы оқып, Ықыласты оқып, Фалахты, Насты оқып, денесін сипап шыққан дейді. Бұл пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның өзі де істеген бұл амалды. Және бұл сахих хадистерде келеді. Иә. Ең бірінші оқып-оқып алып бетін сипап, артынан мына басын, денесін былай толық сипап шыққандығы бар дейді. Енді мына нүреге болса, бәледен сақтасын, көзден, тілден сақтасын деп жаңағы үйімізге таға іліп, үстімізге ілге іліп сүйіп жүретін осы жайында не айтасыз? Енді үйдегі таға, көз болсын, ілгек болсын, ол мынандай нәрсе де, жай ғана қарапайым мысал, өзін сақтай алмайтын нәрсе сізді өзге нәрседен қалай қорғайды деген нәрсе бар да. Өзін сақтай алмайтын нәрсе сізді өзге нәрседен қалай қорғайды деген нәрсе. Енді мәселен, жаңағы тағаны алып бөліп тастасаң, бөлініп қалады. Көзді, ілініп тұрған көзді алып лақтырасаң, сынық болады да. Өзін қорғай алмайтын зат өзгені қорғай алмайды. Өзін қорғай алмайтын зат. Енді біз қазақ ырымға, тыйымға сенгенбіз дейміз ғой. Иә, ырымға, тыйымға сенген, ырымның кейбіреуі дұрыс, кейбіреуі бұрыс болып тұр ғой, былайша айтқанда. Енді мәселен, үйде мүсін болады, басқа нәрселер болады. Сол мүсінді алып далаға лақтырып жіберсең, ол 4-ке, 5-ке бөлініп болады мысалға. Өзін қорғай алмай жатқан затқа біздің сенімімізді қалай тапсырып жатырық деген нәрсе ғой. Біздің сеніп жатқан нәрсеміз қалай тапсырып жатырық. Енді Алла тағала Құран-ы Кәрімде айтады, менен ғана жәрдем тілеңдер, менен ғана, маған ғана құлшылық етіңдер дейді. Менен ғана жәрдем тілеңдер деген кезде біз жалғыз нәрседен жәрдем тілеу арқылы, жалғыз нәрседен әлемді жаратқаннан тілеуіміз арқылы не істейміз? Өзімізді алдағы бәле жаладан, қайғы қасіреттен сақтаймыз. Оған қоса
Алланың өзінің әмір еткен құлшылықтары бар, соны орындасақ, біздің бойымыз тазарады. Бой тазарғаннан кейін бізде, былайша айтқанда, жолымыздың болмауы, көп деген нәрселерді қайтарып отырады. Енді осы жерде бәле жаладан сақтанудың ең, былайша айтқанда, патологы ол Алла жолында шынайы ниетпен садақа беру. Алла жолында кім шынайы ниетпен садақа берді, сол садақасы бәле жаланы қайтарып тұрады. Мәселен, алдағы қиындықты да, үлкен бәлелерді де, жалаларды да, мысалы, қайтарып тұрады да ол. Қайтарып тұрады. Енді мынандай мәселе, кейбір адамдар айтып жатады, садақаны, мысалға, алқаш адамға беру керек па дейді. Мас адамға беру керек па дейді. Енді мынандай нәрсе бар. Сіздің дүниеңіз берілді. Сіз берілгеннен кейін ары қарай бас ауыртпаңыз. Ол арақ ішеді ма, ол темекі шегеді ма, ол нан алып жейді ма, сіз ең бастысы ниет етіп Алла жолында разылық үшін бердіңіз, болды. Енді мына нәрседе сіз бергеннен кейін өй мынау арақ алып ішетін болды ғой, ол садақадан пайда жоқ дейді. Сөйтіп ойласаңыз уже ол садақадан, мысалға ойлап айтса, мысалы тіліне шығатын болса, ол садақадан пайда жоқ дейді. Бірақ айтқанда берген садақасын жуып шайып тастады да, былайша айтқанда жуып шайып тастады. Ана кейбір байқақ бала садақа берейін деп атады да, ішпейсің ба, бірдеме қысың ба деп сұрап ататындар болады. Ол садақаны міндетсінуі болып саналады. Беріліп жатқан кезде сен қазір барып ішпейсің ба, бірдеңе істейсің бе? Садақа берілген кезде негізі сұралмайды. Мынау Айша анамыз радиаллаһу анха өзінің заманында садақа береді. Кез келген енді міскіндерге садақа берген кезде міскіндер ол кісіге дұға жасайды. Мәселен, берілген садақадан кейін Айша анамызға айтады, мысалға, Алла саған разы болсын, Алла сенің былайша айтқанда дұғаңды қабыл етсін дейді. Тура ана кісі Айша анамызға жасағандай дұғаны Айша анамыз тұрады да, саған да Алла разы болсын, Алла сенің де дұғаларыңды қабыл етсін дейді. Сонда сахабалар сұрайды, қасында жүргендер сұрайды. Я Айша, бұның не саған, сен беріп жатырсың, ол саған рахметін білдіріп жатыр дейді. Сонда дұғасымен жасап жатыр ғой, саған неге үйтесің деген кезде Айша анамыз айтады, қиямет қайымда Раббымыздың алдында бұл дұға, маған жасаған дұғасы мына садақаның қайтарымы болып қалмасын дейді. Мынау маған жасаған дұғасы садақаның қайтарымы болып қалмасын дейді. Осындай мәселелер. Енді жаңағы бәле жаладан сақтанудың жолдарын айтып атсыз ғой, Құран сүрелерімен, несімен. Кейбір кісілер осы үйімде бірыңғайсыз нәрсені сезіп жүрмін деп біреуді оқытуға ақ білетіндер болады. Сол оқытуға ақ білген адамның өзін сенуге бола ма, мысалы сондайлардың өзіне? Енді мәселен ол жерде қарастырылады, қандай жолмен оқиды. Мысалға Құранда Құран қосып қоятын болса, немесе Құран оқыған болса, оның жөні бөлек. Ал енді анау небір болмайтын сөздерді, жаңа бақсылық сөздерді айтатын болса, оның жөні бір бөлек. Яғни андай нәрсе, бақсы деген нәрсе үйге келіп бір нәрсені оқитын берсе, сол үйді жын шайтан мекен қылады. Неге? Өйткені ол оған жол ашып береді, сол үйге жол ашып береді. Жаңағындай былайша айтқанда өздерінің ойы арқылы, неге негізгі қазіргі жер бетіндегі шайтанның әскерлері сол бақсылар, негізі сол бақсылар. Енді осы бақсы келгеннен кейін Алла сізге бір жақсылықты бұйыртып тұрса дейді да, сол жақсылықты байлап қалады дейді. Байлап қалады дейді. Енді мынандай мәселе, жалпы өздері Құран оқи алмайды үйде, мысалға. Үйде басқа іс-шараны жасай алмайды. Қазір не көп, интернет көп, жаңағы не желі жақсы өрбуде, жалпы жақсы жұмыс жасауда. Соның мысалға Құранның кез келген аятын қосып қойса, соның ішінде Бақара сүресін толығымен қосып, және соны тыңдаса, негізі өзі де тыңдап жүрсе, үйде тазарады, өзі де тазарады. Қойып қойса да болады ғой, негізі жаңағы таспадан. Тым болмаса үйде азанды үйреніп алып, немесе хаматты үйреніп алып айтып жүрсе болады. Азанына Аллаху акбар деп басталғаннан бастап жындар қашады. Азанның дауысы естілген жаққа, естілмейтін жаққа дейін деп қашады. Сонда жындар артынан жел жіберіп қашады дейді. Азанның құдіреттілігі сондай, артынан жел жіберіп қашады дейді. Енді
Құранмен оқудағы мақсат бұл жерде текелей Алланы еске алған жерде тазаланады. Алланы кез келген жерде еске алса тазаланады. Жаңа айттық қой, адам мысалға Алланы еске алған сайын оның дәрежесі көтеріле береді. Дәрежесі көтеріле береді. Сол сияқты, мынау Ағзаб сүресінің 35-ші аятында айтады. Адамдар Алланы көп еске алған болса, көп еске алған ерлер, әйелдер болған болса, дейді, Алла олар үшін жәннәтті әзірлеп жатыр дейді. Жәннәтті әзірлеп жатыр. Яғни, біздің жәннәтқа тез және оңай себепті баруымыз, жиі еске Алланы алуымыз. Мысалға, астағфирулла деген сөз. Астағфирулла дейтін болса, мәселен, айтты, Алла мені кешір. Субханалла дейтін болса, Алла пәк деген сияқты нәрселер. Бұл сөздердің барлығы, яғни Алланың тарапына қатысты, Алланың, былайша айтқанда, сөздеріне, Құранына қатысты нәрселердің барлығы Алланы еске алу болып табылады. Енді мына үлеке осы жаңағы бәле жаладан сақтайды деп адыраспан деп қоятынымыз бар ғой біздің осы. Адыраспан мысалы шөп, қасиетті шөп дейміз біздің қазақтың өзінің несінде танымында. Осыған не дейсіз? Енді жалпы адыраспанды іліп қоюдағы мақсат, екі мақсат бар. Біреусі мысалға адыраспан үйге келген кезде мысалға түтіндетеді біреусі. Неге дейтін болса, мына ауадағы белгісіз бір жағымсыз нәрселердің иісін кетіру үшін, сол микроб нелерді өлтіру үшін дейді. Олай болса, ода проблема жоқ. Негізгі мәселеде проблема жоқ. Енді мынандай мәселе. Мен адыраспанды қасиеттім, қасиеттікке сенем дейтін болса, онда кеткен. Осы тұрса бәле жала келмейді деп айтатын болса, осы тұрса бәле жала келмейді, бұл үйде тыныштық болады, басқа нәрсе болады дейтін болса, былайша айтқанда сол адыраспанға табынғаны болып есептеледі. Адыраспанмен жақсы нәрсені әкелуге болады үйге. Мынау үйге кірген кезде, түтіндеткен кезде жақсылап бір түтіндетіп, үйдің былайша айтқанда жаңа жағымсыз иістерін, басқа нәрселерін кетіруге болады. Ода тұрған еш нәрсе жоқ. Енді жаңағы мәселе, іліп қою, соған жүректі байлау. Бұл жердегі мәселе, соған жүректі байлау. Ал жүрек байланбау керек. Жүрек тек қана Аллаға тікелей байлану керек. Осы мәселеде ғана. Жаңағы шатаспау керек. Аха, содан ниеттен шатаспау керек. Жаңағы көзді іліп қойған болса да, тағаны, ілгекті іліп қойған болса да, анау мені бәле жаладан сақтайды, сол бәле жаладан қорғайды деп білмеу керек. Енді біздің ата бабамызда шындығына келген кезде енді шариғат пен ата дәстүрімізді, салт дәстүрімізді ұштастырып отырған ғой, керек кезінде жаңағы дәстүрдің озығы да, тозығы да бар деп бекер айтпаған. Мысалы ана кешке жатарда су құйылған ыдыстарды, тамақтың ыдыстарын жауып қой деп жатады, мысалы жын жайдан келеді деп. Осыған да бір тоқталып өтейікші, мысалы көрермендеріміз бар. Мынау пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің айтқаны бар, мына тамақтың аузын жабу мәселесінде неге жабу керек дейтін болса, адамдар, кейбір адамдар бар дейді, кейбір адамдар бар. Шайтан лағынетке ризығын алдына қойып береді дейді. Яғни дастархан жайып береді дейді. Кез келген ыдысты ашық-шашық қалдырған кезде, сол шайтан келіп ризықтанады дейді, былай айтқанда. Содан кейін екінші риуаятта келеді. Екінші риуаятта дейді, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты дейді, мынау бір жылдың ішінде, бір түнінде оба ауруы қалыптасады дейді. Бір жылдың ішінде бір түнде оба ауруы қалыптасқанда ыдыс-аяқтың беті ашық қалса, соған сіңеді дейді. Оны жегеннен кейін білесіз не болатынын. Енді осы екі нәрседен бізді сақтандырған. Біріншісі шайтан лағынеттерге былайша айтқанда дастархан жаймау. Дастархан жайып бермеу деген бірінші. Екінші мәселе жаңағы оба ауруынан сақтаған. Енді үшінші мәселе бетін жауып қою деген нәрседе мынандай нәрсе. Бетін жауып қойса, көлемді нәрсе болатын болса жауып қояды. Тым болмаса мынандай бір қарындаш немесе бір қасықты ыдыс-аяқ тамақ тұрған ыдыс-аяқта бисмилла деп қойсын дейді үстіне. Былай көлденеңнен бисмилла деп қойып қойсын. Соның өзі де болады. Соның өзі былайша айтқанда ол асқа қорған болады. Енді мынау жалпы айтылған сәттерде не бір тамақтар дастарханның бойында қалатын болса, негізгі алапес аурулар содан пайда болады. Алапеспен ауырып болатын жаңағы бойындағы тазалығына қарамайтын адамдар көбінесе ауырып мешітке келіп жатады.
эймеге жолумду ашып бер дейт. А негизги жолду ашатын Алла. Алланы эске алуу менен биз жолумузду ашабыз. Алланы эске алуу менен биздин даражабыз көтөрүлөт. Алланы эске алуу менен биз жаннатта өзүбүзгө жаннатты азырлайбыз дейт. Яны жаннатты азырлоо деген максат көп эске алуу. Мисалы өзүңүздүн негизди ошо имамдык негизди тажрыйбеңизди бир келген кишилер болдумбу? Мен дугалап тастаган сыяктуу деген сыяктуу мисалы. Я сиқырланғанда да, сиқырланған адам. Сиқырланғанда болады, дуаланғанда болады, ішіне жыны кіріп қозғанда болады мысалға. Сондай нәрселер келген кезде көбінесе былайша айтқанда біреусі тамақтан болып жатады. Біреусі дәретханада ұзақ отырғаннан болып жатады. Біреусі мынау көп деген нәрседен болады. Анау жын шайтақ жиналатын жерден, мысалға билейтін жерлерден, ішетін өзі былайша айтқанда ешкімге керек емес нәрселерден болады да. Енді мынандай нәрсе ғой. Алланы еске алып жүрген адам шайтан лағынетке керек негізі. Алласын еске алмайтын адам шайтан лағынетке де керек емес, Аллаға да керек емес қой. Да, сондай мәселе. Енді шайтан лағынет Алланы еске алушыға неге керек? Неге керек? Азғыруға керек. Адамды азғыруға керек. Алла оның тәубесін қабыл етуге керек та. Оның тәубесін қабыл етуге керек. Кез келген нәрседе Алланы еске алу деген мәселе бұл бүкіл мына әлемнің жаратылысындағы нәрселердің қорғанысы. Анау айтады ғой қазақта. Жаратылған тұрғанда, жаратылмаған тұрғанда жаратылғаннан не сұрайсың дейді. Расымен де біз көбінесе адам өзі қазір жаратылған нәрселерге бейім келеді ғой. Бейім келеді. Біреусі мысалға тасқа табынады, біреусі отқа табынады, біреусі айға, жұлдызға қазір табынатын небір нәрселер бар да. Солар нәрсеге табынып кетпеу үшін біз жиі Алланы еске алып тұруымыз керек. Алланы жиі еске алатын болсақ, былайша айтқанда біздің өмір ғұмырымызды реттейді. Енді қараңыз, Құран аятында мынандай нәрсені айтады. Алла Тағала адамға жақсылықты қалайды, жеңілдікті қалайды дейді, бірақ зұлымдық пен жамандықты қаламайды дейді. Яғни, жақсылық Алладан, жеңілдік Алладан, бірақ зұлымдық жамандық Алладан емес. Енді сол аятын жалғасында айтады. Бірақ адам баласы жамандықты, зұлымдықты өзінің қолымен жасап алады дейді. Мынау өзінің қолымен жасап жатқан іс-әрекетіне дейді. Мәселен, біз 5 уақыт намазды тәрк етіп қойып жатырық. Келген оразаны ұстамай жатырық мысалы. Шамамыз келіп зекет бермей жатырық. Шамамыз келіп тұрса да, мынау Қағбаға, Меккеге бармай жатырық та. Міне осының барлығы бізге Алланың істе деген әмірін теріс, былайша айтқанда ысырып қойып жатсақ, міне өзіміздің қолымызбен жасап алған қайғы қасіретіміз сол. Енді Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, кімде кімнің алдына қандай да бір қайғы қасірет келсе, жаңа Құран аятындағы нәрсені айтады, мына екі қолынан көрсін дейді. Яғни ол сырттан емес. Сырттан емес. Енді ғалымдар айтады. Адам ешқашан бір-біріне жау бола алмайды дейді. Бір адам бір адамды жамандаса мысалға, мына адам анаған сауап толтырып береді дейді. Ана адам мына адам жамандайтын болса, мына адам сауап толтырып береді дейді. Ол дұшпан. Дұшпан емес. Дұшпан бола алмайды дейді. Ал шайтан лағынет ол нағыз дұшпан дейді. Енді біз тыныштықты неден табамыз? Негізгі тыныштық бізге Құран-ı Кәрімнен келеді. Иә? Алланы еске алумен, одан кейін Құран-ı Кәрімді оқуменен Құранмен жүректер тыныштық табады дейді. Енді жүрегі тыныштық тапқан адам, былайша айтқанда, өз-өзін тәрбиелей алады. А жүрегі тыныштық таппайтын адам көп. Өзінің мына дүниеде не істеп жүргенін білмейтін адамдар бар да, мысалға. Не үшін келді мына дүниеге? Қандай мақсатта келді? Мына дүниеде не істеу керек? Мына дүниеден кейін қайтқаннан кейін қайға баратындығына көп адам сене бермейді. Ал нұреке, мына бүгін уақыт тауып эфирге келіп ой бөліскеніңізге көп көп рахмет айтамыз. Алла тағала істеріңізге береке берсін. Қадірлі көрермен, осымен бүгінгі хабарымызда өз мәресіне жетті. Алла тағала тіл көзден бәле жаладан баршаңызды аулақ етсін. Келесі эфирде жүздескенше ел аман, жұрт тыныш болсын. Аллаху акбар, Мухаммад Расулуллах, я хабиб Аллах.